Ой. Анеля, тұрамыз, тұрамыз, Анеля. Тұр, сабаққа барамыз. Тұр, Анеля. Иә, қазір, мам. Сабаққа баратын уақыт болып тұрыңдар. Анеля, тұр. Сабаққа барамыз. Сүттерді құя бер, қазір не. Ой, Анеля, Анеля, тұр, ана қазақ тілдерін, сабақтарын бәрін реттедің ба? Бәрін салып алдың ба? Ма, киімдеріңді әкелдім. Киіп ал. Не болды? Ұйқың қанбай қалды ма? Айттым түнде ерте. Тұр. Ұйқым қанбай қалды ғой. Анеля, шай тамақ дайын. Не, пижаманың сыртынан киініп жатсың? Сабаққа өстіп барайын дедің ба? Түнде ерте ұйықтау керек, азанда оқитын болғасын. Не мынау киімің? Өле. Сабаққа өстіп барсаң. Сөйтіп барайын деп тұрсың ғой сабаққа. Сол үшін түнде ерте ұйықтау керек. О, әдемі. Ұйқың ашылды ма? Шай тамаққа жүр. Кішкене ашылды. Не жейсіңдер таңғы асқа? Самса. Шай ішесің ба? Самса. Самсаның иісі шығып жатыр ма? Азанмен самса пісірдім. 7-де зорға тұрдың, 6-да тұрдым мен. Жүр, киініп ал, асықпай. Қанды ма? Шамал болса да ашылды ма ұйқың? Иә. Ой, ыстық самсаны қараңдар. Ой, азанмен самса пісіріп қойды. Мама екен. Мектепке самса алып кетесіңдер ма? Иә. Кішкене алып кетейін. Мына ыстықтай тамақтарын таң астан ішіп алыңдар, тездетіңдер, сосын шашыңды тарап берейін, Анеля. Папаларың күтеді ка, уже тез алып тастайсыңдар. Сабаққа шықтық. Үйде ұйықтап жатыр, киімдерін киіп жатып ұйықтап жатыр, машинада ұйықтап жатыр. Ұйқың қанбай қалды ма? Иә, кішкене ұйқым қанбай. Құдай қаласа, ертерек ұйықтайық. Азанда оқимын, азанда оқимын деп, бірақ ұйқысы қанбай жатыр. Ұйқысы қанбай жатыр. Былай да былай ұйықтап бара жатыр, мектепке ұйықтап бара жатыр. Мектепке келдік. Ура, бүгін қайта күн жылы екен. Жүре ғой, кеттік. Заттарыңды алыңдар. Балдардың бәрі келіп жатыр уже. Күн деген бүгін ерекше жып-жылы болып тұр, күн жарқырап. Жемпірлеріңді алсаңдаршы қазір. А, қажет емес па әлде? Қажет емес маған. Жарайды, кеттік. Аякуш бірінші шықты, алақай. Ой, есік жаппадың ба? Азында оқыған жақсы, бірақ осындай ұйқыдан тұратын кезі ғана кішкене жаман, иә? Иә. Өле, сағат неше болды, уақыт болып қалған шығар, тезірек барайық. Аякуш, жүр, тез тез. Кім бірінші барады, кім бірінші барады? Жүгіреміз. Қанша теңге? Аяғы тоқташы, мен аяғым қалың. Мыналардың бәрін тақпаппын ғой. Сабина осы жаққа келді ма? Қыздарды сабаққа апарып тастадым. Все. Ей, не болды? Сумкам қайда? Сумкаң? Оля, сумкаң менен сұраған несі? Алып кеткен жоқсың ба не мектеп? Мектептің ішінде жоқ, мектептің ішінде. Қалай сумкаң жоқ па не? Жоқ. Дұрыстап қара, классыңды жаңа ғана алып кірдің ғой. Жоқ, жаңа классымда дұрыстап қарадым. Жоқ. Сумка. Оля, сабағың басталды ғой уже, енді не істейсің? Жүр, тез тез машинаны көрейік. Үйден алып шықтың ба өз сумканы? Білмеймін. Сумкасын жоғалтып жүрген несі мына қыз? Жүр, уақыт болды ғой енді. Тез тез сумкаңды көрейік. Есіңде жоқ па машинада алғаның? Жоқ. Ну, апай ұрысатын болды ғой енді, кешіктік қой. Сумкасын ұмытып жүрген несі? Бар ма? Жомарт машинада сумкасын ұмытып кеткен жоқ па? На, жоқ қой машинада сумка. Сен алып шыққан шығарсың жаңа, есіңде бар ма? Қаяқта енді? Үйге тастап кеттің ба, не? Солай сияқты. Иә, сумкам қайда енді? Мама, жүр енді, тез тез үйге барайық. Қайтадан үйге барамыз ба, не? Үйге тастап кеттің ба? Мен Ту, Жомарт, тез тез барайық, мынау сабақтан қалатын болды ғой. Сағат неше болды өзі? Кешігіп қалдық. 8-ге 10 минут, 5 минут, 10 минут қалған шығар енді. Точно үйде ұмыттың ба? Жүр, Жомарт, кеттік, үйде көрейік мына сумкасын. Сумкасын жоғалтып жүр. Ту, құдай ай. Үйде бар ма де енді ол? Мен де есімде жоқ, жаңа мектепке алып кірдің ба? Ай, тик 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 тик. Бар ма енді? Жоқ, сумкаң жоқ қой. Жоқ сумкаң. Кетші, тартпаларды қарап жатқан несі? Қаяққа тастадың сумкаңды, вообще есіңде жоқ па? Коридорға қойып кеткен жоқсың ба мектепке? Сен, по-моему, машинаға алып бардың ғой. Машина алып бардым, далаға алып шықтым. Далаға алып шықтың, машинаға алып барсаң. Онда неге үйге қайттан келдің? Мектептен қалдың ғой сабақтан. Апай ұрсады, конечно, кешіктің, еще сумкаң жоқ. Енді қаяқтан табамыз? Сен классқа кірген кезде жоқ па сумкаң қолыңда? Жоқ. Машинада жоқ, үйде жоқ. Қаяқта енді сумкаң? Аякуш, не жазған сабақтың үстінде? Тәте, телефон, ой, сумканы Аякош па? апай ұрсатын болды ғой маған. Не деп жатыр? Қайттан тыңдашы, не деді? Аякош. Тәте, телефон, ой, сумканы алып кетпейсің ба? Апай ұрсатын болды ғой маған. Сумканы ұмытып. Сумканы алып кетпейсің ба, тәте? Сумкаң Аякошта ма, не? А, қазір. А, есіме түсірдім. Осылай мен Аяна сумканы үстіне. Ту, бүгін күн бітті. Ана мен аяқ киімімді шешіп тағып жатқанда Аякошқа беріп қойдым. Сөйтіп Аякош тағып қойыпты сумка. Сабақ Сумка. Те үлгересің ғой енді, сағат 8 болды уже. Бля, Аяна, сумкамды іздеп. Бля, мен сумкамды іздеп жүрмін машинадан, үйден ше. Саған тастап кетіппін ғой сөйтсе. Я, ойбай, үйден. Ұйқым қанбасын ба, сумкамды ұмытып жүрмін. Бля, достар. Аяна, әкел сумканы. Жарайды, классқа кіре бер. Пока, келемін қоңырауда. Бля, достар. Қоңырауда Аякошқа келіп, пирожки ма, бірдеңе алып беремін. Ерте шықса, классыма алып кетемін. Сумкамды ұмытып жүрмін.